түнерген аспан, ұйтқып соққан желдің дыбысы, терезені ұрғылаған жаңбыр тамшылары. Бұл күздегі қалыпты күн райы болғанымен, Ақтау үшін сирек кездесетін құбылыс. Оған тұрғындардың ризалығынан гөрі шағым айтуы басым. Жоқ, Неге ұнамайды? өйткені жолдардан өте алмай қаласың. Оған негізі өзіме ұнайды, бірақ жолдарда өту қиындық туғызады баламен. Жолда жаңбырдың суы көп болғаннан баламен жүру қиын, өзі көтеріп жүруіміз керек баланы. Тұрғындар сөзінің жаны бар. Лай су толған жолдармен жаяу адам тұрмақ, көліктің өзі әрең жүріп барады. Бұл жағдай коммуналдық қызмет көрсетушілерге де салмақ түсірді. Жұмысшылар күшейтілген режимде тәулік бойы 40 жол жұмысшысы, 8 арнайы техника, 8 мотопомпа техникасы жұмылдырылды. Қайта биылғы жазда қаладағы су ағарларға қосымша құбырлар тартылған болатын. Осының арқасында жаңбырдың әлегі бұрынғыға қарағанда едәуір жеңіл өтіп жатыр. Дегенмен, көп жерлердегі тұрғындар өз бетімен айла ойлап табуға мәжбүр. Бүгін Ақтауда дәл мен сияқты ол қалтасына осында пакет салып жүрген адамдар көп. Оны не үшін дейсіздер ғой? Міне осы үшін. Мамандардың айтуынша, 15 қазаннан бері Ақтауда жауын шамадан тыс жауды. Бұл нөсер Ресейден келген кең ауқымды циклонның әсерінен болып отыр. Синоптиктердің болжауынша, алдағы қарашада аяз түсуі ықтимал. Месяц ноябрь характеризуется осенними условиями. Қараша айында ауа райы күз мезгіліне тән болады. Синоптикалық жағдайларға байланысты термометр көрсеткіші өзгерістерге ұшырап отырады. 5-10 градус аяз күтіледі. Ал жексенбіде басталған жаңбыр әлі бір күн жауады, дейді мамандар. Саяжан Сәдір, Тілекші Әділханова, арнайы жас медиа үшін.